Оның қарсыласы тәжірибелі 30 жасар мексикалық боксшы Дэвид Рейс Кота есімді тәжірибелі қарсылас атанған болатын. Кәсіпқой бокста 25 жеңісі бар. Жалпы саны 41 жекпе-жек өткізген боксшы. Екеуінің жекпе-жегі 6 раундқа 59 келі салмақ дәрежесінде жоспарланған еді. Шаршы алаңға ерекше сабырмен, сенімді түрде көтерілген Айдос бірінші секундтан-ақ өз мықтылығын көрсетті. Алғашқы 2 раундта отандасымыз қарсыласынан техника жағынан да, жылдамдық пен дәлдік жағынан да айқын басым екені көзге анық көрініп отырды. Айдостың дәл қойылған шабуылдарының бірінде Рейстің қабағы алғашқы раундта жарылып, ауыр жарақат алды. Аренаға жиналған көрермендер Айдостың стиліне, оның кәсіби деңгейіне риясыз сүйсініп, ерекше қолдау көрсетті. Қазақстандық боксшының әрбір соққысы аренадан қуатты реакция алып отырды. Екінші раундтан кейін мексикалық боксшының командасы жекпе-жекті жалғастырудан бас тартты. Нақтырақ келетін болсақ, мәжбүр болды. Әрине, боксшының денсаулығы ол бірінші орында болуы тиіс. Осылайша Айдос Медет өзінің кәсіпқой мансабындағы 14-ші жекпе-жегін айқын әрі әсерлі жеңіспен қорытындылады.